Осы бұған дейін де осыған ұқсас жағдайлар болды, Нартай негізі. Әлі есімде Әбілсейіт Айханов ағамызға байланысты бір ағайындармен қақтығыс болды. Алдында оңтүстік аймақта тағана бір баланың зорланғанына байланысты бір жағдайлар болды. Бұл қанға қазған деген жаман нәрсе ғой. Жасымыз 50-ден асып кеткен, былайша ақыл тоқтатып қалған біздің өзіміз WhatsApp-қа келіп жатқан ана бір көріністерді көрген кезде орнымыздан бір отырып бір тұрып деген сияқты жаман ол. Өте бір ұлттық мәселе, ол нәзік. Лениннің өзі бір мәселеден шошыған ғой, национальный вопрос деп. Өте бір қорқынышты нәрсе ғой. Ал енді осы нәрсені шектен шығып кету, айналып келген кезде оның зардабы қазаққа тиеді. Бұл жерде енді кінәліміз десек, бәріміз кінәліміз. Ана 5-6 басбұзар жексұрыннан бастап осы жергілікті органыңыз бар, ақсақалдар институтының жұмыс істеуі бар, қоғамдық келісімде қарым-қатынастардың кейде тоқмай өлісіп жаңағы жұмысымыздың салғырттанып кеткені бар. Осының бәрі айналып келіп осыған әкелді. Жалпы осыған байланысты дабыл қаққан бір аналитикалық нақты бір ұсыныстардың болмағандығын кесірді болу ғажап емес. Сосын мысалы үшін кейбір нәрселерге қарап отырса, шынында да дандайсып кеткендер де жоқ емес. Тойынды, дандайсызды, тойды, не істерінбей қанына сыймай бастады. Бірақ сол кезде бұл қылмыскерде ұлт болмайды деген нәрсені біз санамызға сіңіру керек. Ол қылмыскер. Мысалы үшін бір қазақтың ішінде де бар ғой, күресінге баласын, сәбиін лақтырып жіберіп жатқан, шешесін буындырып өлтірген, өгей қызын зорлаған деген сияқты небір адам шошитын нәрселер бар қазақтың арасында. Бірақ қазақтың бар ондай деп айтатын болса, ол үлкен қиянат, үлкен әділетсіздік болады. Сондықтан 5-6 басбұзар ана сасық күзелше шаңқылдап ана полицияның жағасына жалмасып жатқан адамдар бар. Соларды тікелей адам ретінде, қоғамдық тыныштықты бұзған адам ретінде соларды жазалаудың дер кезінде қолға алынбауынан аяқ айналып келген кезде жаңағы Гена бауырым айтпақшы, WhatsApp-тағы арандатуларға қанына қызып кеткен топ, сосын бір-бірін кеукелеп келген кезде аяғы білесіз бе, адам шошитын дәрежеде үлкен қасіретке алып келді. Негізі қан шыққан деген нәрсе, Нартай, ол жаман нәрсе. Ол қан шыққан кезде оның аяғында қасірет, кетіп қалған жаңағы киек, дерт дейтін нәрсе, ол біразға шейін оның кетуі қиын болады. Осы кезде мынау дәстүрлі ақсақалдар институты, осы кезде жаңағы молдалар, осы кезде елге сөзін өткізе алатын адамдардың білек сыбанып кірісетін кез осы. Сосын екінші нәрсе бар. Популизм дейтін нәрсе бір жаман нәрсе. Осы жаңағы әлеуметтік желілерге қарасақ, бірін-бірі қыздырған ағайын. Одан ешкім одан опа таппайды. Бұл жерден Абайдың айтатын сөзі бар: достыққа достық, қарызыс, дұшпаныңа әділ бол дейді. Әділеттіктен үлкен нәрсе. Ал енді әркімнің өз шындығы бар. Бірақ шындық сенің өз тарапынан ғана болып, эмоцияға беріліп кететін болса, оның аяғы әділетсіздікке, зұлымдық қалып барады. Ал зұлымдық, қиянат ол ешқашан текке кетпейді. Төбемізден Құдай көріп тұр. Біреуге жасаған жамандығың міндетті түрде алдыңнан шығады. Біреуге жасаған қиянатың алдыңнан шығады. Бір 5-6 сұмырай үшін бір қауымның осыншама зардап шегуіне алып келген адамдарды жонынан таспа тіл, тұмсығын бұз, жекпе-жекке шығар, итше тек біле, не істесең осы. Бірақ ол үшін осындай бір шектен шығып кеткен эмоцияға салынудан бұдан біз мемлекетті, басқа да ешкім опа таппайтын. Сондықтан бұл жерде білеміз, бір аяда кім кешіріңізші, сөзім ұзақтау болып кетті, бір қыз бен жігіт отырғанда айтады ғой, қыз жігіттен сұрайды: сен не ойлап отырсың дейді. Сен нені ойласам, мен соны ойлап отырмын десе, ой, ұятсыз деп айтты дейді ғой. Сол сияқты бар, әркімнің бір ішінде тұрған нәрсе бар, айтуға ыңғайсызданасың. Бірақ осы нәрсе қозғалып, осы бетіміз ашылып кететін болса, зардап айналып келгенде қазаққа тиюі мүмкін.